Армағайын, бүгінгі онлайн сұхбатымызда Қарасай ауданының әкімі Жандарбек Далабаевпен әңгімелесеміз. Жандарбек аға, қайырлы кеш, қалыңыз қалай? Саламатсыз. Менің дауысым сізге анық естіледі ғой, иә? Жақсы естіліп тұр. Сіз де маған анық естіліп тұрсыз. Аға, негізі Қарасай ауданы, оның орталығы Қаскелең, біздің елдегі алып мегаполис Алматыға жақын орналасқан. Енді біз мына жерде Талдықорған қаласында сол Алматыға жақын орналасқан ауданымызға алаңдаймыз. Себебі Алматыда қазір аурудың тіркелуі көп болып жатыр. Енді халық тығыз орналасқандықтан. Сіздердегі ахуал қалай? Қанша адам осы уақытта ауырып жатыр? Қанша адам тіркедіңіздер? Сұрағыңызға рахмет. Енді өзіңіз айтқандай Қарасай ауданы өте іргелі аудан. Алматы мегаполисінің тура қасында орналасқан. Бүгінгі күнде 280 мың халқымыз бар стат бойынша, бірақ негізінен одан көп деп мен ойлаймын, 400 мыңға жуық. Өйткені біз осы пандемияға байланысты анализ жасап көрдік. Мынау біздегі қала тұрғындарының барлығы негізінен мынау дачный массивта тұратыны бар адамның өте тығыз орналасқандығы, жаңа халықтың көптігі сол кезде байқалды. Енді бүгінгі таңда мынау бір Аллаға шүкіршілік деп айтуымыз керек. Біздің енді жаңағы осынша халықтың ішінен 257 адам бүгін осы мынау ауруға шалдықты деген мәліметіміз бар. Оның ішінде 210-ы симптомсыз, 47-сі симптоммен. Енді осыған қарағанда мынау статистикада 100 мың адамға шаққан деген мынау медицина саласында сондай көрсеткіш бар. Біз аудандағы осы 20 ауданның ішіндегі ең төменгі ауданбыз. Халыққа саны шаққан кезде жаңағы 82 көрсеткішімен сондай төменгі орындардамыз. Оның барлығы осы жұмылас деген жұмыстың арқасы деп ойлаймын. Өйткені осы пандемия басталғалы, 15 марттан басталғалы үлкен қыруар шаруа атқарылды. Біз Алматыға жақын болғандықтан мынау өздеріңізге белгілі пост қойдық. Алматы қаласы бірінші карантинда анау жариялаған Алматы қаласы ғой. Кейін Алматы облысы жариялады. Соған байланысты бірінші осы Алматының маңындағы аудандар біз 8 пост қойдық. Онда қойған мақсатымыз осы аурудың алдын алу, жаңа шектеу, жүруді шектеу. Енді бізге ол оңай соққан жоқ. Өйткені сіздер білесіздер, транзиттік көліктер. Мынау Қазақстанның өзін алғанда Қызылорда, оңтүстік Қазақстан, қазіргі Түркістан облысы, Жамбыл облысы. Қазақстанға бар қатынайтын көліктер, иә? Мынау халықаралық қатынастар көлігі бар. Түркиядан келетін, Ираннан келетін мынау барлық мынау көліктер осы біз арқылы өтті. Осы өте бізге қиындық туғызды, бірақ жақсы жұмыс істеді деп мен баға бере аламын. Өйткені жаңағы кезекшілік кезінде, ұйымдастыру кезінде жаңағы 8 пост мына күре жолдарға қойылған, күре жолдарда әсіресе мынау ішкі істер басқармасының қызметкерлері, медицина саласының қызметкерлері, сонымен қоса мынау мемлекеттік қызметтер осы біздің жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері өте жауапкершілікпен қарады деп айтуға болады. Соның нәтижесінде жаңағы көрсеткішіміз өте төмен болып тұрған себебі сол деп ойлаймын. Негізінен алдын ала жұмыс жүргізу өте қалыпты дәстүрге айланған. Қазір мынау мониторинг группа деген бар. Ол әр селолық округта, бізде 11 селолық округта түгел құрылған. Олардың мақсаты аурудың алдын алу, түсіндіру жұмысы. Қазір барлық өздеріңіз жазып атсыздар, алдын алу мақсатында мынау топтасып жүрмеуге, немесе жаңағы маска киюге, жаңағы үлкен-үлкен іс-шараларды өткізуге болмайтындығын, арақашықтық сақтау, ол енді бүгінде қалыпты жағдайға көшті деп айтуға болады. Және де мынау уақытымен шақыру деген, мынау қызмет көрсету орталықтарының әсіресе мынау сом дейміз ғой, сол қызметкерлерінің уақытымен шақыру өте тиімді болып жатыр. Өйткені әр адам өзі онлайн тіркеліп қай уақытта келетінін біледі. Пошта қызметкерлері мынау бізде және де банк саласындағы бөлімшелер өте көп. 10 банк бөлімшесі бар, 10-ға жуық. Солардың барлығы белгіленген тәртіппен жұмыс істесе осы қазіргі жағдайдағы сонда біз мынау аурудың алдын алуға мүмкіндігіміз бар. Енді одан бөтен медицина қызметкерлері қазір мынау бірінші волна дейді, алғашқысы өтті деп жатыр ғой, енді соған сенейік. Бізде басында өте үлкен қиын жағдай болды. Мынау жетіспеушілік болған жағдайлары болды. Мынау жататын орынның әсіресе. Бірақ қазір мынау екінші
Valnaga baylanıştı. Yekinşinde berlaz yerde sonda cevapkörsülük arttırıp atır oy. Tağı da o sağlığının ödök bötpe üçün ağırray. Sonuqtan biz kazırdın özünde sol aldın alıp jatırmız. Kazırdın özünde bizge mine bizge yendi Karasay ауданында Kaskelen қаласында infeksiyonluk balinist orınlaşkan. Алматы облысы бойынша. Жамбыл ауданы көршілес ауданның азаматтары да со жерге жатады екен. Әрине, біз енді кезінде айтты, көршілес емес Кеген ауданынан, Райымбек ауданынан, мынау Еңбекшіқазақ ауданына көмектестік. Іле ауданы, Талғар ауданы, Жамбыл ауданының бәрі осы жерде емделіп шықты. Біз енді оны әрине жауапкершілік өте жоғары. Өз жерде инфекционный жаңағы ауруханадағы қызметкерлердің жоғарғы жаңағы білімділігін көрсетті. Өткені өз жерде емделгендердің сапасы деңгейі салыстырмалы түрде өте жақсы. Тез арада анау дәрі-дәрмекті қолданысы немесе жаңағы ауру адамдарға жаңағы беретін көмектерінің бәрі дер кезінде болды деп ойлаймын. Мамандармен қамтамасыз етілу қалай? Барлығы жете ме инфекционистер? Жеткілікті. Жеткілікті. Инфекционная больницада мамандар енді облыстық жаңа басқармаға келе бағынышты болды. Бізге кейін берді ол аудандық ауруханаға мамандар жеткілікті. Бригада жұмыс істеді, сол жерде жатып істеді. Вот мына дәрігерлердің ол бір жағы ерлік деп айтуға болады, үйіне қайтпай, сол жерде жатып 8 сағат істейді бір бригада, екінші бригада, одан кейін 8 сағат үшінші бригада сөйтіп алмасып тұрды. Сол жерде жатып. Ондағы мәселе енді олар контакт дейді ғой, байланыста болды ауру адамдар сыртқа шығармау. Осы мәселелерді ол қолға алды. Қазірде бүгінде инфекциондық қазір 40 адамға орын дайын. Оған жаңағы барлық дәрі-дәрмектермен 2 жыл 2 айға қамтамасыз етілген 2 айлық запас деп айтады. Одан да артығы мен бар. Жаңағы инфекционды 40 адамдық орынды біз мүмкіндігіміз бар. Енді өткенде бізде болды ондай мүмкін оқиға. Ya 40 адам түгел жатқан уақыт болды. Оны өтірік айта алмаймыз. Бірақ бізге кейін басқа аудандарға ашылды ғой. Еңбекшіқазақта ашылды, кейін Іле ауданында ашылды. Сондайлар анау бізді жеңілдеткен кезде біз сол кезде бастап азайдық. Бірақ кейбір мәселелерде енді келісіммен Алматы қаласында да болды. Біздің аурулар өткені осы Қарсылан қаласында тұрады, бірақ негізі Алматыда жұмыс істейтіндердің шыққан ауруларды Алматы қаласымен байланысты. Бұл жерде айтуым керек еді. Алматы қаласының осы мына денсаулық сақтау басқармасы өте жақсы көмек көрсетті. Біздің облыстық басқармамен тығыз байланыста болды. Қазір біз сол себептен инфекционный жаңағы бөлім дейді ғой, 100 койкаға дейін мүмкіндік таптық. Қазір енді оның мынау барлық жағдайын жасап, 100 койканы жаңағы келесі енді көбейіп кеткен жағдайда жатқызуға мүмкіндік 40-тан 100-ге көтердік. Ал енді провизорный отделение дегенде бізде болды алғашында. Ол енді алдын ала жаңағы симптомы бар, қалай-қалай емес тексеру нәтижесін өткізетін провизорлық бөлімі ол Шамалған ауруханасында болды. Өз жерде де жаңағы 100-ге тарта адам болды, 120-130-ға дейін. Ол да қиындық туғызды. Ол жерде де көбейді. Ол бірінші балнада. Бірақ оны дер кезінде облыстық денсаулық басқармасымен реттеп отырдық. Кейбір ауруларды енді оны расын айтып отырмын, басқа аудандар арқылы көмек көрсетті. Бірақ бүгінде біз 200-ге дейін провизорлық бөлімді көбейттік. Қазір дайын. Және де кейінгі осы үлкен айтатын жағдай мынау кислородный нүкте дейді ғой. Соны жаңадан қазір орнатты мынау Шамалғандағы жаңа провизорный бөліміне ауруханасына. Қазір ол жерде жаңағы 50-ге ден 70-ге дейін жаңағы нүкте бар. Жаңағы кислородный нүкте дейді ғой. Жаңағы ішінде қиын жаңағы қатты тяжелый больной дейді ғой, енді өте бір күрделі жағдайын айтып отырсыз ғой. Жағдайда біз ана кислородный жаңағы нүктені қолданамыз, ол стационарный. Және де үлкен бізге көмек болғаны, біз қазір өзіміздің ауруханада, орталық ауруханада кислородный жаңағы станция болған. Біз одан енді тапшылық көрген жоқпыз. Және де бізге мына қол ұшын сөзген азаматтарға мен бүгін осы эфирді пайдаланып рахметін айтуым керек. Әрине. Олар кислородный жаңағы баллондарды енді кезінде
көп көмек көрсетіп сатып алып берді. Әр селалық округтан азаматтар шығар, оны өтірік айтпаймын, 2-ден алды 22 кислородный жаңағы баллон кезінде осы мұқтаж болып тұрғанымызда сондай көмекті елге айтып едік. Жаңағы жігіттер, кәсіпкерлер сондай көмектесті. Бүгінде енді қазір бізде мынау өкпені тыныс алатын 28 EVL аппараты жұмыс істейді. Оған мемлекеттен қаржы бөлінді 132 миллион 950 мың теңге және де 85 оттегі концентраты деп атайды. Бізде қазіргі күнде бүгін дайын. Бізде компьютерлік томография бұрыннан істеп тұрған, ол өте үлкен көмек болды. Ол ана аурудың қанша мынау кейін COVID-1, COVID-2 деп бөліп отырмыз, анау пневмонияға ауысқан кездегі анықтауға үлкен көмегін тигізді. Және де біз мынау цифровой рентген дейді, екі цифровой рентген алдық. Ол өте мынау қалай айтам, анық көрсетеді. Адамның мынау ана пораженный дейді ғой, мынау залал көрген жерлері ғой, залалданған. Иә. Соны дер кезінде көрсете алады. Сондықтан мен ойлаймын, бүгінде мынау екінші балына деген мүмкін болады жағдай жатқан болса, бәріне біз дайынбыз деп ойлаймын. Өйткені жаңағы айттым, 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры бар. 13 мыңнан астам жаңа қорғаныш киімдері бар. Өткенде енді мынау маска деген өте бірінші кезекте қиын болды ғой. Қазір бізде 160 мың маска бар. Ол өзіміздің тегін тарата алатын мүмкіндігіміз бар. Бетперден қайдан алып жатсыздар? Цех ашылды ма сіздерде тігетін? Бізде да, бізде өзімізде 2 цех бар. Кәдімгі бұрыннан осы тігін мен айланысып жүрген, сол кезде біздің ұсынысымызбен олар жаңағы маска өнімдерін стандартқа байланысты. Бұны кезінде енді қиыншылық болған кезде біз әрине барлық мүмкіндікті пайдаландық, оны расын айту керек. Кейбір жеке кәсіпкерлерге ұсыныс жасадық, олар тікті, бірақ бұның барлығы аптекалық бөлім арқылы сатылғандықтан олар стандартқа сай болу керек екен. Бірақ енді амал жоқ, кезінде әртүрлі қорғаныш заттарымен қорғануға тура келген кезде енді ондай жасалды көмек. Мысалы, әр мектепте бізде, мысалы мектептерде жаңағы не бар ғой, оқу бөлімінде жаңағы қол еңбек жұмыстары деген тігін машинелері, оларға дейін тікті. Күніне әр мектеп мысалы мыңға дейін тікті, 20 мың, 25 мыңға дейін. А қазір енді қалыптасқан жағдайға көшті. Жаңағы біздегі осы тігін цехімен айланысатын азаматтар осы сертификатын алып, қазір арнайы осы маска материалдарын алып, жаңағы арнайы материалдармен тігуге мүмкіндік жасады. Және де мен ойлаймын, мемлекеттік жаңағы линиядан да қазір ол қамтамасыз етуге толық мүмкіндігі бар, орталықтандырған. Егер мынау дер кезінде біз жаңағы заявка дейді ғой, ұсынысын берсек, қанша керектігін. Ол енді келесі мынау екінші кезеңде Құдай сақтасын ондай маскадан проблема бола қоймас. Бірақ халықтың саны көп болғандықтан жаңағы айтып отырмыз, 300 мыңдай. Ол әрине бізге артық етпейді, әлі де қазір де сондай дайындық жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Енді ең үлкен жағдай, кезінде сыналған жағдай осы жедел жәрдем болатын көлігі, скорый помощь дейміз ғой. Ол енді екі бағытта жұмыс істейді. Біріншісі 4-ші санаттағы дейді. Ол тек қана больницаның өзінің тиесілі жаңағы шақыртуымен жүреді, экстренный. Ол бізде жетеуі болған. Қазір енді осы кейінгі ұсыныс арқылы мемлекеттің көмегімен 11 жаңағы скорый помощь дейді ғой, жедел жәрдем бөлімі диспетчерский арқылы жұмыс істейтін облыстық. Соларда 11 болған, бүгінде қазір соларға 20 көлік жылдың аяғына дейін келеді. Бүгінде біз 12-сін алдық. 12 жаңа көлік алдық, және де 8-і жылдың аяғына дейін келеді. Бәрі бізде 27 жедел жәрдем көрсететін жаңағы скорый помощь машинамен қамтамасыз етеміз. Ол енді 10-нан дегеннің өзінде бір 350-400-ге дейін свободно жасайды. Егер сменмен істейтін болсақ, біз 700-ге дейін көтер аламыз вызовты. Өткенде біз болды енді 150-200-ге дейін. Қазір енді төмендеп тұр. Соған байланысты мынау нарастающим дейді ғой, алдын алуға дейін 500-ге дейін мүмкіндік шақыратын болса, оған біз жәрдем жасай аламыз. Жаңағы қамтамасыз ете аламыз. Мұның бәрі енді мен ойлаймын, үлкен көмек. Ал енді жаңа орталық ауруханада 450
стационарлык жаңагы төсөк бар. Ол бүгүндө казыр мынау жаңагы ауру азаматтарды, келген азаматтарды камтамасыз этүүгө мүмкүндүк бар. Жана де бизде тагы өткөндөгү облустун сунусу менен 80 төсөккө арнайы биз жаңагы орталык талдырган больницадан жаңа орун ачтык. Ол эмне үчүн керек дегенде мынау босанатын әйелдер бар, немесе жасы келген адамдар бар. Мынау бизде тиркеуде турган, ар түрлү ауру менен тургандар ауыратын болса, осы мына түрү менен, ковидтин түрү менен, онда биз аны сойго жаткызууга мүмкүндүк жасадык. Жана де арнайы реанимационный бөлүмчө ачылды. Ол энди үлкөн көмөк. Өткөн оң реанимационный көмөк провизорныйда да бар кас Чамалган каласында, жаңа инфекционный бөлүмчөдө да бар. Бурунда энди орталык ооруканада болгон жана де тагы бирөө кошумча ачылды. Ол энди ойлойм келеси кезеңге мынау дайындык жумуштары дұрыс багытта әлде болса оны энди колго аламыз. Эң басты максатым осы бүгүнгү сөйлөмдү пайдаланып айтатыным халыкка мынау элементарный дейді ғой, жай ғана қарапайым жаңағы заттарын сақтау, маска кию, топталмау, содан кейін бізде енді болып тұр ондай той мәселесін тыйым салу, әр түрлі мынау жаңағы отбасылық бір жаңағы мероприятияларды шектесек болатын еді. Тойға қатысты қанша айыппұл түсті? Айыппұл где-то 10 миллиондай айыппұл түсті. Мынау қазірде мониторинг группа жұмыс істеп жатыр. Ол енді мәселе ол салғанда емес, ол алдын алуда. Әрине. Бізде енді халықтың тығыздығына байланысты жаңағы тамақтандыру орны да көп, ресторан көп. Оны өздеріңіз білесіздер, бірақ қадағалау үстінде оған енді үлкен көмек мынау әкімшіліктегі қызметкерлер шынын айту керек, сенбі жексенбі жоқ, қазір жұмыс істеп жатыр, бел шешпей. Дежурство суббота, воскресенье. Менің әкім орынбасарларым, енді біздің халықтың санына қарай 5 әкім орынбасары бар. Қосымша бізде мәслихаттың хатшысы бар, келісім бойынша. Нұр Отан бар бізде келісім бойынша. Осындай қызметкерлердің бәрін алып, әр селі округке бекіткенбіз болатынбыз. Өз жаңағы келісіммен. Сондықтан олардың жаңағы күнде шығуы қадағаланып тұрады. Әйтпесе біз енді олай қадағаламасақ болмайды. Одан жаңа 11 селі округке 11 дедім ғой. Одан баса халқының санынағы 11-ден басқа 22 тағы құрылған. Ол ана селі округтің ішіндегі анау қалай десе монитор емес ол ана группа. Мобильный топ па? Мобильный топ. Өте дұрыс айттыңыз. Мобильный топ. Олар да ана кісілерге көмек ретінде. Олар күндізгі шаруаның бәрін солар бітіріп тұр. Ертең мысалы 9-дан кешкі сағат 9-ға дейін екісімен де істеп тұр олар. А кешкі сағат 6-7-ден кейін енді мына мониторинг группа оның құрамында жаңағы ішкі істер бөлімінің адамы, әкімшіліктен және де мынау жаңағы волонтерлар да бар ішінде. Енді оны айтуымыз керек. Халықтың көбіне қарай біз анау пандемия кезінде соларға жүгінген болатынбыз. Біраз адам, жастар, енді өтірік айтпаймын, бір 50-60 адам келіп осы бізде көмегіңіз көрсетейік, қандай жұмыс дегенде осы түсіндірме жұмысына біз көмек көрсетіңіздер дегенбіз. Және де мынау банктің алдындағы жаңағы кезекшілік, соның алдындағы кезекшілікті реттесуге олардың көмегі болды. Сондықтан ойлайым, енді бұл індеттен бәріміз бір кісідей жұмылып осы қадағалап жаңағы қарапайым айтылған істерді істесек, әркім өзіне жан ашытса, өзінің жақынына жан ашытсын деп жазып жатыр ғой. Бірақ соны кейде біз ұмытып кетеміз. Осы элементарды қарапайым осы күнделікті істейтін ісімізді дұрыс бағытта жүргізсек, өзімізді өзіміз жақыныңды сақта деп жатқан қағида өте дұрыс. Соны жақынымызды сақтау үшін жанымыз жасайтын болса бір бірімізге. Ол тек қана мемлекеттің жұмысы емес деп ойлаймын мен. Ол мемлекеттің, я болмаса жаңағы денсаулық сақтау саласының басқа да, ол халықтың жалпы осы негізгі жұмысы. Бірақ мен ойлаймын осы уақытша түсіністік халықпен арада пайда болды деп айтуға болады. Ковидпен күресу үшін жалпы қанша қаржы бөлдіңіздер сіздер? Бірінші валнада бізге берілген ақша 80 миллиондай болды. Ол енді жаңағы әр жаңағы құрылған посттарды біз айттық қой. Жаңағы тамақтандыру мәселесі бар, соның жабдықтау мәселесі бар деп. Оларға жылу орнын бердік,
жаңағы мүмкіндік демалуға мүмкіндік жасады. Адам енді 8 сағат тұруы, тем более мынау көктем айы өте суық болды. Сондықтан мемлекет қаржысынан резервтен 80 миллион ақша берді. Кейін 60 миллион тағы берді. Резервтен алдық. Оның барлығы мен ойлаймын жеткілікті деп. Өткені мынау расын айту керек, төсек жетпеген кездер болды бізге. Біз 350 төсекке дейін сатып алдық. Оны жай төсек емес, жаңағы құрал жабдығы мен жататын орны постельный белье дейді ғой мынау. Соны екі қайтара ауыстырып алып жаңағы жатқыздық. Енді бізге кішкене қиындық туғызғаны, өзіңіз білесіздер, бізде промышленный аудан ғой енді, ауыл шаруашылығы бар болғанмен де мынау өнеркәсіп саласы өте басым. Осы жерде бізде үлкен 18 ірі шаруа кәсіпорындар бар. Оның ішінде 6-ауы мынау система образующий дейді ғой, үлкен предприятиялар. Солардың жұмысшыларын біраз Алматыда жұмыс істейтіні бар, бізде істейтіні бар, соларға орын тауып жатқызу керек болды. Оны қазір мойындауымыз керек. Мынау жатақхана немесе мынау қонақ үйлер ол үлкен көмек көрсетті. Мына чрезвычайный положение. Төтенше жағдай. Төтенше жағдай деп айтқан өте дұрыс болды. Соның негізінен бізде сөйлесіп мынау көп мынау гостиницаларды өзімізге алдық. 300 жұмысшы жатқан гостиницалар бар бізде. Бір әрине ақшасын сол мекеменің өзі төлейді. Үлкен-үлкен предприятиялар өздеріңіз білесіздер. Мына Хамле 900 адамға дейін, Ефес, Кока-Кола 300-ден 500-ге дейін, 700-ге дейін жұмыс істейтін азаматтар болды. Бірақ біз производствоны тоқтатқан жоқпыз. Міне, ол енді менің де бақылауымда, облыс әкімшілігінің бақылауында және республика бақылауында болды. Соның нәтижесінде бізде экономикалық көп қиыншылық көрген жоқпыз. Қазір біз барлық экономикадағы негізгі индикаторды 10 ай бойынша толығымен орындадық. Яғни кәсіп саласы ақсап қалған жоқ, өзінің жұмысын жүргізіп жатты дейсіз ғой. Иә, әрине өз жұмысын жүргізіп жатты. Өткені біздің енді өзіңіз білесіз, экономикада Қарасай ауданының орны бөлек. Облыстың көрсеткішінде. Егер бізден сәл қиындық туғызса, ол облысқа да ауыртпашылық түсетінін біз түсініп отырмыз. Өткені өздеріңіз білесіздер, Амандық Абасұлы әр уақытта көмегін көрсетіп тұр. Бұл экономикадағы жаңағы жағдайдың барлығын жете қадағалауында. Өздеріңіз кейінгі жылдары білесіздер, 1 триллионға дейін өнеркәсіп саласын Алматы облысында жеткіздік деп хабарлама айтады. Өздеріңіз білесіздер, соның 300 миллиардын біз береміз. 3-тен 1-ін. Ол енді өте үлкен жауапкершілік. Сондықтан да ол производствоны тоқтату немесе оны басқалай қанша 2 ауысымды істеді ме? 2 ауысымды істеттік. 3 ауысымда болса 3 ауысымда. Енді қазір тікелей эфирден де айтудың өзі қиындау. Өз жерде мына біздің мемлекет қызметшілер солармен бірге жүрді. Күні түні. Мынау әсіресе экономикадағы бөліміндегі азаматтар экономиканың бюджет жоспарлау өнімге мынау кәсіпкерлік бөлім деген сол ірі-ірі шаруашылыққа, ірі-ірі кәсіпорындарға біз адам бекіттік. Өйткені олармен күнде тікелей байланыста. Әрине олардың басшыларынан көп анау зависит үлкен жұмыс. Сондықтан олар да түсіністікпен қарады. Бізге төмендету болмайды. Жұмысшы күшін біз шығармадық, азайтқан жоқпыз. Енді Алматыдан келіп істейтіндер Алматыдан ПЦР тест өтті. Ал бізден өтетіндер бізден өткізіп тұрдық. Мекеменің басшысының арқасында ол жұмыс енді жүрді. Өз жерде де болды кейбір оқиғалар, бірақ оқшаулау дер кезінде анау көп адамға тарап кетпеу үшін үлкен бірлескен шарба болды деп айтуға болады. Жұмыссыздық мәселесін қалай реттеп жатсыздар? Енді жұмыссыздық мәселесі әрине көбейді деп айтуым керек, оны өтірік айта алмаймын. Ол қазір енді деңгейі өсіп тұр 4-6%-ға. Ол жұмыссыздық деңгейі бұрында да болған оны. Мойындауымыз керек. Бірақ негізінен әртүрлі не бар ғой бізде бағдарлама. Еңбек бағдарламасы бар, берілген тапсырма бар. Одан кейін жаңағы мынау трудоустройство, краткосрочное обучениесі бар оқуға, соцработник, немесе мынау жастардың практикасы, қоғамдық жұмыс. Оны белгіленген жаңағы цифрлары бере жатарымыз, оның барлығы өз деңгейінде деп айтуға болады. Бүгінде жаңағы 4-6% деп айтып отырмын. Енді одан мүмкін көптеу болуы мүмкін.
Bırak cumhurska oranlası, cumhurska cumhur biri meselesi, cumhur biri işmen birge cumhurza taralıvatır. Oğanla ülken kömü kürsetken bayılgı yol kartası bağdarlaması degen bağdarlama açıldı o bizde. Özleriniz bilesiz, DKZ deydi 2020. Osu boyunca bizge 68 janağı obyekke jumışırdı. 68 obyek boldu onun içinde. So 68 obyekke karşı, hazır aytam, ya 12 milyardan astam karşı bölündü. Sonu kazır biz endi tolıkkandı igeruge jumış deyip atırmız. Onun içinde janağı alimentik nısandardı kürdeli jöndeuden ötküzü, жолдардың мәселесі, мына күрделеніп кеткен судың мәселесі, ауыз су мәселесі, канализация мәселесі көп көмек болды осы. Оны мынау дорожный карта занятости деген өте дер кезінде қабылданған бағдарлама. Біз енді соған жұмысшы күшін тарттық. Мынау босап қалған жұмыс орны ярмарка вакансия деген өткіздік бірнеше рет және де мынау барлық селолық округтер арқылы халыққа осындай жұмыстардың орны бар деп хабарландырма жаздық. Мынау өзіміздегі газет бетінде әр уақытта шығып тұрды. Қандай жұмыс күші керек екен, қай салада қандай жұмыс жетіспейді екен деп. Бірақ расын айту керек, шығып атыр, бірақ жұмыс мынау құрылысқа байланысты жұмысқа өте халық ынталы емес. Оны мен мойындауым керек, бүгін де айтуым керек. Кезінде жаңағы 42.500 алған кезде елдің барлығы осы бізде еті көп алғандар болды. Бізде сол 130 мың халық, 130 мың адамға дейін алды, ол енді өте үлкен. Ал бір адам саны, өйткені жұмыссыз қалғандар да, ол жаңа категория ретін Алматыдан келген азаматтар да көбісі, бізде қазір 60-70 мың адам осы Алматыға барып жұмыс істейді екен, күнде араласып жатқан шаруа. Ана статистика айтады, енді оны қай статтың айтқанын айтпай қойын, олар енді орталық үлкен көпке беретін мәлімет емес. Күніне бізден 100 мың адам кіріп шығады екенбіз. Қарасаудан. Яғни 2 миллион халыққа 100 мың адам күнде кіреді, күнде шығады. Ол жұмыс істейтіндері бар, өз еркімен баратындар бар. Сондықтан енді жұмыссыздық мәселесін толыққанды шештім деп айта алмаймын, бірақ оған көп септігін тигізген осы жаңа жол картасы бағдарламасы. Өз жерге әлі күнге дейін алуға мүмкіндігіміз бар біз. Бізге берілген жаңағы 1810 адамды түгел орнастырып біткен жоқпыз біз. Жалақышылар бар болса, біз әлде мүмкіндігіміз бар бүгінге дейін. Бірақ оның жалақысы 85 мыңнан кем болмайды. Әр өзі 8 сағаттық жұмыс, оның жаңағы мүмкіндігін жасайды. Одан бөлек жұмыс алған адам оның жаңағы тамағын, немесе жаңағы барып келуін, мынау енді киім кешегіне дейін қамтамасыз етіп тұр. Бірақ енді қиыншылық туғызатыны көбісі ол қара жұмыс, мен құрылысқа барғым келмейді деген жұмыстарды сылтау етеді. Әйтпесе Алтын Орда базары сіздің аймаққа жатады ғой, аға? Қайсы? Алтын Орда базары. Алтын Орда базары бізге жатады. Ол енді үлкен бір орталық деп айтуға болады. Өз жерде жұмыс істеп тұрды. Неге десеңіз, ол базар, негізі базар жұмыс деген жоқ. Осы қалада 40 шақты, 40-қа жуық магнум бар ғой, мынау орталықтандырған ол әртүрлі заттар сататын ол. Иә. Азық түлік сататын. Солардың барлық жаңағы склад дейді ғой, қоймаларының бәрі бізде екен. Біз оны кейіннен осы біліп жүрім. Олар күнделікті анау зеленый коридор дедік қой біз. Жасыл дәліз. Жасыл дәліз. Ана азық түлік таситын машинелерге жол бердік. Сонда олар сол жасыл дәлізбен келіп сол жерден жаңа қоймадан алып тұрды. Өйткені олардың магнумдағы кейін білсем қоймадағы заттары 15 күннен бір айға дейін өздерінде сақтауға мүмкіндік бар, ал қалғаны мында 6 айға дейін. Сондықтан мен айтар едім, азық түлік тапшылығы болған жоқ. Өйткені бізде де осы магнумның өзінің магазині болды, олар қамтамасыз етіп тұрды. Ал бірақ Алтын Ордадағы бір кішкене қиыншылық туғызғаны, өз жердегі обслуживающий персонал базардың жаңағы үлкен жаңағы қойманың ашатын заведующий дейміз, соның жұмысшысының барлығы осы Қарасай ауданының жұмысшысы екен. Сол қиындық туғызды бізге. Өйткені біз Алматыны тек қана жаңа жасыл дәлізбен жүретін машинелерді кіргізді, Алматыға жаңа пост қойып қала кірген жоқ.
Kalanı Almatının kalkın biz kırgızgın yok biz. Ötkenden o memlekettik komisyanın kelisimi boyunca arjağında aport dügün magazin var o bilesiz. Yeah, ülken mol. Ya ülken de o ülken genelde жылына 1,5-2 миллионға дейін, 1 миллионға дейін кіріп тұрған халық бар, сол енді жаңағы Алматы қаласына берді. Өйткені апорт, жаңағы Алтын Орда базары бізге қалды да, біз қамтамасыз еттеді де біздің халықты. Ал ана апорт действительно жаңағы өзінің мүмкіндігін пайдаланып қала халқын сол жерден жаңа қамтамасыз етті азық-түлікпен. Өйткені кейінгі берген қосылған мынау Алатау ауданы мен Наурызбай ауданының халқының көпшілігі осы бізге қарай келеді екен. Алтын Ордадан алады екен. А біз оны жаңағы сауда орталығы апортқа оның ішінде магнум бар екен. Сол алғаш кезінде түсінбеушілік болды. Бізде енді жаңағы айттым ғой, бәрі индикатор орындалып тұрды, бірақ бізде мынау ана товар оборот деген болады. Сатылымы, товар айналымы. Товар айналымы. Сол енді 95% болып тұр. Ол енді Қазақстан бойынша төмендетті деп ойлаймын. Өткенде біз сол анализ жасағанда магнумда сол алғашқы кездерінде март Дереевский көшінің тәжірибесі. Жандарбек мырза, мынау Асыларман тұрғын үй кешені бар ғой. Сонымен қоса жаңағы Алтын Орда, сол жердегі орналасқан жол құрылыс жағдайы қалай болып жатыр қазіргі кезде? Ол қазір енді республикалық жол оны білесіздер, өзі жол өзі үшке бөлінеді, республикалық маңызы бар. Аудандық. Иә, аудандық. Ол республикалық маңызы бар. Жаңағы заказчигі өзі Қазавтожол мекемесі. Мынау халықтың көп қиындық туғызып тұр, оны біз мойындауымыз керек. Әсіресе мынау біздің халыққа осы қарым қатынас Алматыға. Соның екі бағыттағы жолы 5-5 жолақтан дейді ғой, 10 паласа. Биыл Алла бұйырса осы жылдың аяғына дейін береміз. Екі жағында береді. Оның енді жаңағы күнде Қазавтожолдың мекемесімен біз байланыстамыз, бірге рейдте, бірге жұмыстамыз. Осы жылы бітеді, бірақ толыққанды 21-ші жылы бітеді. Ол ана аспалы көпір сабатыр, айналмалы көпір сабатыр, солардың жұмыстары бітіруі келесі жылға қалдыр, бірақ негізгі екі бағытты кіруі мен шығуын толыққанды биыл береміз. Ол жолда үлкен жаңағы күрделендірген мәселелер енді жер мәселесі болды, оны айту керек. Мына бүгінгі енді шешіліп, қазір қолға алынып жатыр, сатып аламыз. Мынау жолдың бойына салған жаңағы заправкалар. Мына мәшіне жанармай құятын станциялардың сол вопростар енді толыққанды шешілді. Бірақ негізгі оған қарамай, олармен келісім жасап, олардан жанынан өтіп кеттік. Бірақ әлі де оны бұзу процесі бар ғой, алу керек оны. Ол бәрібір олай тұра алмайды. Жақын орналасқан, оның енді паласа отвода бар. Ана жол салғаннан кейін оны охранный зона дейді ғой, күзет аймағы. Иә, соның өзінің күзет аймағындағылардың барлығын біз тазартуымыз керек. Негізінен Алтын Ордада проблема ол шешіледі деп ойлаймын. Осы биыл жол берсек, екі жағындағы 5-5-тен жолақты келесі жылы толыққанды шешіледі. Ауданның ғаламтормен қамтамасыз ету қалай, соны біліңдер. Жаңа сіз өзіңіз айтып өттіңіз, бізде саяжайлар бар деп. Мен сізден сұхбат алар кезде, дайындалған кезде сол саяжай тұрғындары көбінесе интернеттің нашар екендігін жазған екен шағымданып. Ол өте орынды сұрақ. Енді сізге айтайын, Алма Қаскелең осы Қарасай ауданында ең көп осы жаңағы саяжай өте көп орналасқан. Бізде официально 176-сы тіркелген через налоговый қаржы салықты басқармасы арқылы. Енді өзіңіз ойлаңыз, ол бір-бір село, бір-бір ауыл болып кеткен. Ол негізінен енді территория біздікі болғанмен ауылдың ішіне жатпайды. Черта населенный пункта деген бар, селолық аймағы. Ол содан тыс орналасқан өте көп, ал негізі 240. Соның 176-сы бізде регистрацияда бар, қалғаны жоқ. Өзіңіз білесіз. Қазақшасы добровольный общество деген болады. Ерікті қоғам. Ерікті қоғам, иә. Олар келді, өзінің жерін алды, жазға салатын салу керек, суын өздері обеспечить етеді, өздері бірлесіп қазады, бірлесіп жарық түсіреді, бірлесіп жол салады. Бірақ енді ол жерде саяжай деп айтуға даже мүмкіндік жоқ. Ол жерде өңкей коттедждер тұр. Өте мықты коттедж, жақсы екі этажды үлкен үйлер,
үлкен азаматтар тұрып отыр. Ал бөлінген жаңағы жерлерінің барлығы бірақ саяжай болып бөлінген. Құжат бойынша саяжай. Заң бойынша саяжай. Оған мемлекеттің қаржысын мен жұмсай алмаймын. Ол ауылдың территориясына кірмегендіктен. Жаңағы сіздің айтқан сұрағыңызға ол әрине өздері орнату керек. Өрде, бірақ кеше жиналыста осы сенбі күні үлкен жиналыс болды ғой өзімізде облыста. Сонда облыстық Қазтелекомның бастығы айтты, біз заявка бойынша барлық жерге анау антенна орналастырамыз деп. Ол мына бізде де ұстамай тұрған жер бар. Өйткені мынау кезінде 2000 жылдар осы орналастырып 2005-2010-ға дейін мынау талап бойынша, мына біздің ұсынысымыз бойынша қазір енді өсіп кетті ғой. Ауыл мысалы Айтей ауылын алайық. Айтей ауылы деген кішкентай ғана ауыл болатын. Қазір Айтей ауылы екі есеге өсті. Оның 2000 мачта қойған, антенна қойған ол тек қана бұрынғы ауылға ғана. А қазіргісін жаңадан қою керек. Жаңадан өткенде Қазтелеком бастығы айтты, ол енді бұрынғы черта населенного пункта дегенге қамтамасыз етіп тұрмыз деді. Ал оның сыртына салынған елге қайтадан орнатуымыз керек. Бірақ өзі айтты, биыл бізде жаңа бағдарлама бар деді өздері. Сол бағдарламаға байланысты біз көмек көрсетеміз, орналастырамыз жаңағы нені антеннаны, ана құрылғыны өздері сатып алады 20 мың теңгенің көлемінде деді, роутер деді ма аты, соны сатып алады. Иә, сол үй арқылы қамтамасыз етеміз деді. Но негізгі ауылдың бәрінде бар бізде. Біз енді Алматыға жақынбыз, осы дача мәселесі қиындық туғызып тұрған рас. Енді ол жерге қойылғаны да бар екен. Ол енді өздерінің қаражаттарына қойылған, бірақ ол мүмкіндік қамтамасыз, барлығын толыққанды қамтамасыз ете алмайды. Ол қиындық бар, оны мойындаймыз, бірақ біз қазір мынау телекомға сол массивтің барлығын ұсыныс ретінде енгіземіз. Жандарбек мырза, менің сізге арналған сауалдарым аяқталды. Рахмет сұхбат бергеніңізге, халыққа дұрыс түсіндіру жұмыстарын жүргізгеніңізге. Әлеуметтік желідегі парақшаңызды өзіңіз жүргізесіз бе? Өзім жүргіземін. Байқалып отырады, мен сол жерден зерттеп қараған ғой сауалдарды сараптап. Құрметті көрермен, сіздер Жетісу арнасынан онлайн сұхбат бағдарламасын көрдіңіздер. Бүгін бізде қонақта Қарасай ауданының әкімі Жандарбек Далабаев болған еді. Ел аман, жұрт тыныш болсын.